Мен Қалмағанбетов Бекзат Санжар Жандосов атындағы Қаскелең кәсіптік-техникалық колледжінің дәнекерлеу бойынша 3-ші курс студентімін. Еліміздегі төтенше жағдайларға байланысты сабақтар қашықтықтан оқытылып жатыр. Біздің өндірістік оқыту шеберіміз Қалиев Қайрат Платонсқа жіберген тапсырмасы бойынша әртүрлі қалыңдықта металдар дәнекерлеу еді. Мен осы тапсырмаға байланысты әртүрлі қалыңдықта металдар өзіме дайындап алдым. Жұмыс барысында қауіпсіздік ережелерін бір еске түсіріп өтейік. Бірінші, арнайы киім, қолғап, маска. Сонымен қатар жасап жатқан жұмыстарымыз құрғақ және жаңғыш заттардан аулақ болу керек. Мен Қалмағанбетов Бекзаттың анасымын. Балам Санжар Жандосов атындағы колледждің 3-ші курс студенті. Қазір төтенше жағдайға байланысты, карантинге байланысты үйде оқып, үйде тапсырмаларды орындап жатыр. Әкесі де сварщик. Әкесі сол өзі үйретіп, өзі қадағалап отырады. Қауіпсіздік ережелерін сақтайды. Үйде осындай майда-шүйде жұмыстардың бәрін өзі атқарып, сваркамен жұмыс жасап отыр.